Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Ерлік Ерболат каналы. Бүгін біз сіздермен мен қалай Майнкрафт скачать етемін, соны үйрететін боламын. Менің арамда көп күн болды видео шықпағанында. Бүгін мен сіздерге Майнкрафтты көрсетемін. Бұл Play Marketте қанша тұратынын білмеймін, әйтеуір 150 мыңнан болсын. Міне, мен Майнкрафтқа кірдім, көрсететін боламын, достар. Қазір менің досым шақырып отыр. Міне, қазір Майнкрафтқа кіре берсін. Қазір күте тұрыңыздар, достар. Міне, кірдім. Тап-таза, ішінде алмазный үй салғам, толық бітпеген, бірақ ішіне кішкентай кішкентай заттар қойғам. Кіріп жатыр. Міне, бұда дейтін арбалет шыққан. Міне, көрдіңіздер үйдің. Міне, осыны жаттап алыңыз. Ал енді біз Майнкрафтты удалить етеміз. Ой, міне, удалить етілді, удалить етілді. Енді біз Гуглға кіреміз, бүйтіп жазамыз қазір: самая последняя версия Майнкрафта дейді. Майнкрафт болды, сделать. Міне, самая последняя версия Майнкрафт Pocket Edition деген біріншісін басамыз. Міне, түсеміз. Міне, жап жаңа қай версия керек, сол. Міне, ең біріншісін көрейікші. Ең соңғы версия қандай екен? Бүйтеміз. Мен өзіме мына соңғы шыққан версия ұнайды, 1.11.001 точка, сол ұнайды. Міне, міне, енді мынаны басамыз. Мына жақта моды, карта, скины, сида деген бар, өздеріңіз істейсіздер оны, қайсысы керек болса. Загрузить деген бар, загрузить. Міне, үстінде тұр, міне, тартылып. Wi-Fi барларға тез болады, менде Wi-Fi бар. Ай, қазір шығады, біз оған шейін бір ойын ойнай тұрайық. Ойнаймыз сен не? Ай, мынаны қараңыздар. Мен тартылған соң көрсететін боламын. Міне, менің Интернетке қасымда ойнайсың ба? Иә, мен қосықпын, мен қасымда Нұрасыл отыр, Нұрасыл. Амандасып. А? Амандасып. Иә. Ұяламай енді амандассай. 안녕하세요. 오늘 먹을 음식은요. Ой, өшірші. Ана, учу, учу демей. Міне, установить дегенді басамыз, енді күтеміз. Ана, учу, учу деген қосшы. Мынау ма? Иә. 얘는 이마트 피코코 부대찌개, Күте, айча бардыга бардыга. 돼지 김치랑 킬바사 소세지랑 다진 마늘, Татуай. Татыбай. 사이다예요. 소스는 Интернетке соғып отырсың ба? 머스타드 소스랑 Ей, басалам. Өзіме түсіріп отырмын. Қаны тартылсын, тартылсын. Мені тартып. Тартылма ойыны. Тартылды ғой дәл. Тартылды. Мынандай қойып қойыпсың ғой, иә? Иә. Қаяқтан алдың ол сурет? Бүйтесің ғой. Мына өшіретін бар емес па? Сонымен мына шет басасың да, екеуін бірдей басасың, сурет көтеріледі. Мынаны қара. Ой, міне, міне, дайын. Міне. Міне, открыть деген басамыз. Oh my god. Oh my god. Бокс тартып отырмын ғой. Бакш. Бокс, бокс. Міне, міне, міне. Бұда не қосылғандарын білесің бе? Мына мен жаңа ойнаған жерім осы. Қос па? Жоқ, Майнкрафт. Ататын бар ма? Енді бұда любой затың бар. Любой. Мен де Майнкрафт атайын. Қопал сенікіне болмайды. Сен қатып қала береді ғой. Болады. Мен де қатпаймын. Мен каналымда көресің ғой. Көресің ба? Міне, жәндегі сол тұрыс. Мен каналымда көресің ба? Бүгін. Иә. Ой, бұл. Достар, енді бұл видеоға 5 лайк жиналсақ, Xbox түсіремін. Давай, Нұрас, сау бол дей салайыншы. Сау бол.